Махаббат ертегісі 67 бөлім. Бүгінгі бөлімі тағы да қызыққа толы жайттар болады. Видеоның соңына дейін тыңдаңыздар, мен сіздерге қызықты жерлерін ғана айтатын боламын. Перман үйден кетеді, өйткені әкесі оның көңілдесін қабылдамаған үшін. Бірақ Септаға өтірік айтады, Урбадағы қоймамыз өртеніп кетті. Сол үшін үйден кетіп бара жатырмын. Мен әзірге келмеймін дейді. Септа шошып кетеді. Бәрі жақсы болады дейді. Ешқандай барлық іске өзін айта алмайды, айырылысқанды айта алмайды. Ал мұнда Азап мырза кемпіріне ұрсып жатыр. Мен бұл баланы қалай тәрбиелегем? Неге саған, не маған ұқсамаған, не деген тәрбиесіз, көңілсіз үйде әйелінің қасында тұрғызған бала еш уақытта оңбайды дейді. Ал Перман, мен кетіп баратырмын әке, Урбаға деп тағы да барлығын алдайды. Осы кезде әкесі артынан шығарып саламын деп. Сен қайда барасың? Көктейінсіз өмір сүре алмайсың. Мен сенің ақшаның барлығын алып кетем. Тіпті банкоматтарының барлығын блоктаймын дейді. Сонда да Перман, жоқ, мен көңілдесіппен кетемін, сонымен бірге тұрамын дейді. Апеткілім тастамаймын дейді. Ал мұнда Махир мен Жампеза келеді. Махир мен Жампезаға алғысын айтып жатыр. Осылайша атасына тағы салып қалады. Атасы ренжиді Махир мен Жампезаға, сендерге де дауа жоқ деп. Ал мұнда үй қызметшілері өсектеп жатыр. Эпсананың көңілдесі Перманның баласы бар екен, бұларға дейін біледі, тек Септа ғана білмейді. Солай өсектеп жатқан кезде Септа аяқ астынан келеді. Мен нені білмейді екем, айтыңдар кәне, нені білмеймін деп айқайлайды. Осы кезде барлығы қорыққаннан Урбадағы қатты өрт болыпты, адам шығыны болыпты, соны сізден жасырып жатырмыз деп құтылып кетеді. Ал мұнда Сүрия ренжиді келініне. Сен неге өтірік айтасың дейді. Сол кезде сен менің анашымсың ғой, мен саған сырымды айтайын. Біз Махир екеуміз әлі де бірге жақындаспадық дейді. Сол кезде Сүрия күлкілі нәрселер жасайды. Махир, не болды, қандай әңгіме деп жетіп келеді. Бірақ білдіртпеуге тырысады. Екеуміз білдіртпейміз деп жай ғана сөйлестік. Ашуланғанымыз сөйлестік. Бастық ешқандай да құпия емес деп өздерін жасырып отырады бұл жерде де. Ал мына жақта Перман, мен апеткілім үшін келдім. Сені сүйгендіктен қасында келдім. Бірақ әкем менің барлық картамды блоктап тастады. Тіпті донер алуға ақшамды жетті. Ақшасыз өмір сүре аламыз дейді Эпсана. Ал Махир мен Жампеза жоспар құрып жатыр, яғни туған күн әрі ғашықтар күніне жалғыз қалғылары келеді. Солай тауға киімдерін жинап, өздері оңаша қалатын жерге кетіп бара жатыр, және Сара досы да киім жинауға көмектесіп жатыр. Өте көп киімді алып екеуі дайындалып жатыр. Ал мұнда Сараның жігіті Салих кішкентай ғана жүзігіне қарап қояды. Досым, шынымен айт, бұл маған өзіме ұнамайды, Сараға ұнар ма екен дейді. Махир болса, әрине оған ұнайды, сен тек басқаша беруді ойла дейді. Ал мұнда да Септа тамақтың дәмін сынай деп тамақ жеп жатырады. Осы кезде ертең мейрам, менің күйеуім маған тосын сый жасайды деп. Ал Септа жасамайды, ол жұмысы басты дейді. Сонда да Септаға, сендер жесірлерсіңдер, сендер менің күйеуім бар міне деп неке сақинасын көрсетіп мақтанады. Септаға Куршаттан сыйлық келеді, және ол сыйлықтың ішінде долма жасайтын құрылғы және қат. Бірақ қатты оқығанда ол өте ерекше алғаны қораптың түбіне жасырған екен. Әрине ол Куршаттың ең қымбатқа алған бриллиантты тасты алғасы еді. Септа қатты қуанып кетеді. Жүрегім-ай, жүрегім, Куршатқа кездеспейміз дедік, сонда да ол маған осыны жіберуін қоймады. Не деген әдемі алға, туф, Куршат деп өте қатты махаббатпен қызығып, осылай тағып алады алғасын. Өйткені алғасы өте әдемі тон. Куршатқа хабарлама жазады. Куршат болса қуанып кетеді. Құтты болсын, игілігіңе тақ. Енді біз кездеспесек те, көріспесек те, мен подарка сыйлық, бүгін мейрам дейді. Осылайша Куршат ыржың-тыржың етіп тұрған кезде әжесі, анасы, сен бала неге ыржың-тыржың етіп тұрсың дейді. Жай видео ғой, видео деп анасын алдайды. Алайда мына жақта Гүлзария да хат жазып, ол алқасына тамсанып, барлығының көзінше келген кезде Септа байқап қалады. Сен мынаны қайдан алдың? Новый алға деп. Осы кезде Махир шақырып жатады. Махир Жампезаға ең қымбат әдемі көйлек, қызыл түсті көйлек сыйлайды. Жампеза Махирді құшақтап, рахмет, рахмет деп қуанады. Барлығы қарайды, тек Септа ғана қызғанып қалады. Гүлзар да, Сүрия да барлығы
Қандай керемет досың сене, қандай керемет деп өтірік осы жерде Себда кетіп қалып үйіне барып Перманға звондайды. Сен қайдасың? Сен бүгін мейрам екенін білесің бе? Бүгін маған тосынсый жасайсың ба? Қашан келесің дейді. Перман тағы да өтірік айтады. Мен 3-4 айға жоғалам. Күтпей мені дейді. осы дейді Себда, мені кім ұстап тұр, мен барамын деп үйіндегілердің барлығына алдап Перманға қарай Урбаға жолға шығып кетеді. Кемпір де шал да Асап та ешкім білмей қалады. Сұраған кезде және Асап мырза қатты ашуланып Перманның көңілдесін Эфсананы үйінен қуып шығады. Күн көрсетпеймін дейді. Ал мұнда Махир мен Жанпеза Нови көліктеріне мініп оңаша жерге демалысқа қыдырып бара жатыр. Тіпті Сүрия немеремнің болудың қамындаса, ниеттерің қабыл болғай деп барша тілектерін айтып шығарып салады. Эфсана болса, мен ақшаны алған жоқпын, сенің анаң ақша берді дейді Перманға. Рашид пен Сәлім бірігіп отыр. Рашидке, сен менің Махирге барлығын бердің, неге дейді. Рашид болса, сен әлі басты жаңалықты білмейсің, мен саған бәрін қайтарам, бірақ біздің сөйлесетін өте ұзақ құпиямыз бар дейді. Ол қандай құпия екен, алдағы уақытта айтамын. Ал Асап төре барлығы тамақ шай ішіп отырған кезде Перман қайда деп Себда сұрайды. Гүлзар сұрайды. Өткен Гүлзардың туған інісі еді Перман. Ол такси болып жүр дегенде Гүлзар шошып кетеді. Ал мұнда Перман мүлдем ақшалары жоқ. Енді біз қалай күн көреміз, тіпті мына қонақ үйде туалет жоқ деп ренжиді. Жалғасы бар.